Ташкентте саяхатшылар ең көп баратын орынды білесіз бе? Олар ине Орталық Азиядағы ең үлкен ойын-сауық кешені Magic City. Армандар қаласына айналған нысан жайында не білеміз? Дәл қазір осы кешенде тілшіміз Айдар Айтбайды жүр екен. Айдар, ол жақтағы орай қалай екен, өзің айтып берсең. Рахмет студия, мен дәл қазір Орталық Азияда орналасқан, яғни Ташкенттің орталығындағы ең үлкен кешен Magic City-демін. Армандар қаласы деп жатамыз ғой, осындай бір ғажайыптар мекені бүгінгі таңда 18 мың гектарды алып жатыр екен. Ал ол өз кезегінде Рим, Барселона және де Лондон, Қамал секілді бірнеше аймақтарға бөлінген. Ал жалпы нысанның ішінде 1070 метрі арнайы веложолға арналған орын екен. Міне дәл қаланың орталығында орналасқандығы көрініп тұр, себебі адамдардың, қала тұрғындарының, қала қонақтарының қарасы өте қалың. Сонымен қатар осы нүктеге, яғни Ташкентте орналасқан метроның 4 бірдей станциясы өте жақын. Міне дәл қазір біздің жанымызда метро станциясы да орналасқан екен. Сонымен қатар біздің сол қанатымызда дәл қазір жастар гитара тартып, көптеген өздерінің көңіл күйлерін көтеру үшін өз өнерлерін ортаға салуда. Ал енді дәл осы аймақ жайында бүгінгі ауа райы туралы сөз қозғайтын болсақ, жалпы Ташкентте ауа райы өте құбылмалы. Бүгін таңда түске дейін және түстен кейін шамамен 1-2 сағат уақыт бойы нөсер жауын болды. Ал дәл қазір міне келген қонақтар үшін жайлы атмосфера сыйлап тұрған жайы бар. Ал осы қалашықтың біз білмейтін, сіз білмейтін тағы да қандай қызықтары бар екен, құрметті көрермен, толығырақ Трантур бағдарламасынан біле аласыздар. Студия, мендегі бар ақпарат әзірге осы, сөз сізгіні, өздеріңізде. Рахмет әріптес, бізбен тікелей байланысқа Ташкент қаласынан шыққан әріптесім Айдар Айтбай болатын.